Автогаз біртіндеп қымбаттайтын болды. Құны өскенін қазақстандықтар сәуірдің басында байқайды. Энергетика министрлігі әр жарты жыл сайын газ бағасын 5 теңгеге өсіргелі отыр. Сұйытылған мұнай газын бағасы өте төмен. Әрине, бұл енді дүниежүзілік стандарт бойынша сұйытылған мұнай газын бағасы АИ 92 бензиннан 30% төмен болу керек. Осы көктемнен бастап, осы жылдың басынан сұйытылған мұнай газ литрына 5 теңгеге өсет. Одан кейін күздер айында тағы 5-6 теңгеге өсет. Елімізде айына 135 мың тонна сұйылтылған мұнай газы өндіріледі, ал тұтыну көлемі бұдан көп екен. Ішкі нарықтағы тапшылықтың орнын толтыру мақсатында энергетика министрлігі Орынбор мұнай өңдеу зауытымен келіскен. Айта кетейік, 13 қарашадан бастап көгілдір отын экспортына толық шектеу қойылған. Жауапты министрлік қазір автокөліктерін газға ауыстырып жатқан жүргізушілермен күресті қалай жүргізу керектігін білмей бастары қатуда. Апта сайын сарапшыларды шақырып, мұндай қызмет көрсететін техникалық компания компанияларды лицензиялау мәселесінде талқылапты. Ішкі істер министрлігінің дерегінше, соңғы бір жылда 300 мың темір тұлпар иесі көлігіне газ қондырғысын орнатқан.